саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Әлеуметтік саясаттану білім модулі, тақырыбымыз әлеуметтену және ұқсастық, ауытқу, қылмыс және әлеуметтік бақылау. Мен оқытушы Мұхит Орынбасар Мақсатұлы. Бүгінгі дәрісіміздің жоспары 5 сұрақты қамтиды. Бірінші сұрағы тұлға проблемасы, екінші сұрағы әлеуметтену тұлға туралы теориялар, үшінші сұрақ тұлғаның әлеуметтену процесі, төртінші сұрақ девиантты мінез құлық әлеуметтануы, бесінші сұрақ әлеуметтік бақылау. Тұлға проблемасы бірінші сұрақ бойынша. Тұлға проблемасы бірқатар ғылымдардың философия, социология, психология, педагогика және тағы басқа ғылымдардың зерттеу объектісіне жатады. Мәселен, философия тұлғаны таным мен творчествоның іс-әрекеттің субъектісі ретінде қарастырса, психология оның психикалық қасиеттер мен процестердің мінез құлық, темперамент, қабілет, тағы басқа тұрақты жиынтығы ретінде зерттейді. Осы аталған және басқа да ғылымдардың ғылыми мәліметтерге сүйене отырып, әлеуметтану ғылымы тұлғаны әлеуметтік өмірге белсенді түрде араласатын әлеуметтік қатынастардың субъектісі ретінде қарастырады. Тұлға әлеуметтанудың өзекті проблемаларының бірі. Өйткені қоғамда болып жататын әлеуметтік құбылыстар мен процестердің сол сияқты жекелеген адамдар мен әлеуметтік топтардың іс-әрекетінің себептерін мәнін жеке тұлғалардың мәнді сипаты белгілері арқылы түсінуге болады. Басқаша айтсақ, жеке тұлғаның мінез құлқы арқылы тұтас топтың қоғамның өмірін түсінуге болады. Әлеуметтану тұлғаның қоғам өмірінің барлық дерлік салаларындағы қызметін, яғни отбасыдағы экология, саясат, құқық, білім беру мен тәрбие, мәдениет тағы басқа өзінің зерттеу пәніне жатқызады. Тұлға әлеуметтік қатынастар мен байланыстардың бастапқы агенті болып саналады. Тұлға дегеніміз кім? Бұл сұраққа жауап беру үшін адам, индивид, тұлға деген ұғымдардың арасындағы мазмұндық айырмашылықты біліп алуымыз қажет. Адам деген адамзат баласының жер бетіндегі басқа биологиялық организмдерден өзгеше қасиеттерін сипаттайтын жалпылама ұғым. Индивид адам тегінің нақты өкілі, жеке адам. Индивидуалдылық бұл әр адамның өзіне ғана тән жеке дара қасиеттерінің жиынтығы, яғни бір адамның екінші адамнан айырмашылығы. Ал тұлға дегеніміз адамның тек табиғи биологиялық қасиеті ғана емес, ол табиғаттан тысқары тұрған тек қана қоғамда өмір сүріп, қоғаммен тығыз байланыс қатынастар негізінде қалыптасқан адамдардың мәні. Мұны адамның әлеуметтік сипатын баламас деп те атайды. Нақтылап айтсақ, тұлға дегеніміз индивидтің табиғаттан тыс адами қасиеті, яғни оның әлеуметтік өмірінің мәнді жақтарын сипаттайтын сапасы. Жаңа туған жалпы менің өмір сүруім, менің басқалардың өмір сүруіне қажет етеді және керісінше де солай. Индивид ол жеке дара адам. Барлық адамға тән ортақ қасиет ол тек қоғамда ғана өмір сүреді. Ол қоғам ішінде ғана нәтиже алады. Себебі ол қоғамдық болмыс тәжірибесін бойына сіңіреді. Жаңа туған сәбидің ата-анасынан тәуелсіз өмір сүруге ешқандай қабілеті болмайды. Бұл жағынан ол жануар хайуанаттардан кез келгеннен әлсіз екені белгілі. Мысалы, жұмыртқадан шыққан құс балапаны бірден тамақ іздеп жүгіреді. Ата-ананың басқалардан қамқорлық көмегінсіз адам баласы өсіп жетіле алмаған болар еді. Тұлға проблемасын орасан көп зерттеулер арналған, олардың бәрін үш үлкен топқа бөліп қарастыруға болады. Бірінші тұлға проблемасын әдістемалық және жалпы теориялық зерттеулер. Бұл зерттеулер келесі әдістемалық принциптер мен проблемаларды ашуға арналған. Сана және іс-әрекеттің бірлігі принципі, тұлғалық принципі, тұлғаның себептілік принципі, биологиялық және әлеуметтік өзара қатынас принципі, тұлға бойындағы даралық және қоғамдық сипаттар, субъект проблемасы, жүйелік бағытының іске асып баруы және тағы басқа. Екінші тұлғаның нақты құрылым бірліктерін және тұлға ерекшеліктерін, яғни тұлғаның сеп, түрткі, қажетсіну аймағын, агрессивтілігі, күйзелісін, мінезін тағы басқа эмпирикалық талдауланған зерттеулер. Үшінші тұлға жөніндегі біртұтас авторлық теориялар Фрейдтің, Юнгтің, Рубинштейн және тағы басқа ғылыми көзқарастары.
тұлға жөнінде зерттеулердің бұл үш тобының өзара байланысты келеді. Психологияда тұлға зерттеуінің жалпы бағыттарына шолу бере отырып, екі негізгі бағытты нонометикалық және идеографиялық ажыратпаса болмайды. Нонометикалық бағыт тұлға қызметінің жалпы әмбебап заңдарын талдауды көздейді. Бұл салада қолданылатын басты әдістер, жаратылыстану әдістері, бақылау, эксперимент, деректі математикалық статистикалық өңдеу. Идеографиялық бағыт тұлға бірегейлігін оның қайталанбас біртұтастығын дәріптейді де, негізгі зерттеу әдістері ретінде рефлексия және жекелеген жағдайлар әдістері қолдана отырып, олардан алынған деректерді теориялық жалпылыққа келтіреді, әрі түсіндіре баяндайды. Әлеуметтік мәртебе тұлғаның рөлдік теориясы адам әрекет қылығы екі түсінігі негізінде сипаттайды. Әлеуметтік мәртебе, әлеуметтік рөл. Бұл теориялардың негізгі тұжырымдарын белгілі ғалымдар Талкот Парсонс пен Роберт Мертон тағы басқа ғалымдар жасаған. Әлеуметтік мәртебе, яғни статус дегеніміз, бұл тек өкілінің қоғамдық құқықтары мен міндеттері жүйесіндегі басқа да көптеген амал әрекеттерімен байланысқан негізгі де нақты дәрежелік бақыт бағдары. Әр адамның әлеуметтік мәртебесі оның ішкі жан дүниелік ұстанымдары мен құндылықтарына, сондай ақ сырттай кейпіне, киім киісіне, мінез құлқына, жүріс тұрысынан, сөз саптауына, мәнерінен тағы басқа көрінеді. Әлеуметтік рөл деп отқанымыз бұл қоршаған орта адамдар қалау күткеніне сәйкес нақты тұлғаның мәртебесіне орайласқан әрекет қылық үлгісі, яғни моделі. Әлеуметтену, яғни тұлға туралы теориялар, әлеуметтену деп мәдениетке және қоғамға араласу үшін қажетті ережелерді, тәжірибелерді және құндылықтарды үйрену процесі. Әлеуметтенудің басты сипаты әлеуметтік рөлдерді үйрену болып табылады. Әлеуметтену жөнінде теориялық көзқарастар, құрылымдық функционалдық теория деген бар. Барлық құрылымдық функционалдық талдаулардың алғы шарты функционалдық қоғамда оның барлық элементтерінің ортақ игілік үшін үйлесімді жұмыс істеуі. Бұл әлеуметтік құрылымдық функцияларды талдауларына қатысады. Құрылымдық функционалдар шылдар, мектеп, діни мекеме, отбасы және басқа да әлеуметтік мекемелер балаларды әлеуметтік өмірге еркін араласу үшін әлеуметтендіреді деп санайды. Отбасында балалар өз-өзін ұстауды, мектепте уақытқа және ережелерге бағынуды, ғибадат ететін орындарда рәсім жасауды, намаз оқуды және немесе дұға етуді, жақсы мен жаман, дұрыс пен бұрыс туралы дәстүрлі сенімдерді құрметтеуді үйренеді. Алайда осы теорияның сыншылары балаларды қоршаған ортаға әлеуметтену кезінде олардың теңсіздікті қабылдауға үйрететінімізді, ал мұның кейін қоғамды жақсартуда қиындық тудыратындығын айтады. Бұл конфликт теориясы ғалымдарының көзқарасы. Конфликт теориясындағы әлеуметтенуге қатысты көзқарас құрылымдық функционализмге кере қар болып есептеледі. Конфликт теориясы әлеуметтену теңсіздікті арттыратын механизмдерді үдететінін баса көрсетеді. Кейбір зерттеушінің айтуынша, ата-аналар қыздарға қарағанда ұл баланы жоғары бағалап, балаларын соған сай тәрбиелейді. Мысалы, қыздан кешкі астан кейін ыдыс-аяқты жуып талап етеді, ұлға ойнауға рұқсат береді. Ал келесі бір зерттеушілер мұғалімдердің жұмысшы тап балаларын жазалау, мойынсұнуға үйрету арқылы олардың шығармашылық қабілеттерін аяқ асты етіп, жұмысшылар қатарын толықтыруға мүдделі болуына көмектесетінін айтады. Символдық интеракционизм теориясын адамдар мен топтардың адам мінез құлқына және жағдайына қаншалықты ықпалы бар екенін қарастырады. Толықтыра түсетін болсақ, символдық интеракционизм теориясын әлеуметтануды көбінесе жеке адамның өзін өзі бағалау мен әлеуметтік рөлдері тұрғысынан зерделейді. Символдық интеракционизм теориясы әлеуметтенуді талдауға екі негізгі ұғымға дейін қояды. Олар мен тұжырымдамасы мен рөлді қабылдау. Өз мазмұны бойынша әлеуметтену құбылысы екі тарапты үдеріс. Бір жағынан ол қоғам тарапының әлеуметтік тарихи тәжірибені, рәміздерді, құндылықтар мен қалыптарды келесі әулетке жеткізу болса, екінші жағынан оларды тек өкілінің игеру өз меншігіне өткізуі. Зигмунд Фрейдтің теориясы, Фрейд әлеуметтану келесі психологиялық тетіктерін ажыратады. Ұқсау, имитация, теңестіру, идентификация, ұлт және кінә сезімдері.
ұқсау имитация баланың қандай да белгілі әрекет қылық үлгісін саналы қайталауға тырысуы мұндай үлгі ата-ана жақын туыс достарының тағы басқа әрекеттерінің болуы мүмкіндігі теңестіру идентификация қандай да қауымдар мүшесі екенін сезіну өзін теңестіру арқылы бала ата-ананың ағайын туыстарының достарының көршілерінің және тағы басқа әрекет қылық үлгілерін олар бойында құндылықты өнегелерді өзінің меншік сапақ қасиеттері ретінде қабылдайды Чарли Кулидің мен тұжырымдамасы американ психологы Кули бала санасы мен оның өзіндік санасын қалыптастыруында сол баланы қоршаған бастапқы ұжымдардағы өзер адамдар пікірлері мен түсініктерінің маңызды болатынын назар аударады қоршаған орта адамдардың пікірлері тұлға үшін соншалықты маңызды да мәнді себебі солардың ықпал әсері арасында тек өзінің мен сезімі дамиды Кули бұл құбылысты айнадағы мен деп атаған яғни зеркальное я өзге адамдар тек өкілінің көрінісін беретін айна іспетті ол осы адамдармен ұдайы қарым қатынасқа келуден баланың өзі мені қалыптасады яғни адам мені әрбір тек өкілінің басқалармен ықпалдасты байланысынан туындайды шынында да айнадағы мен баланың өзіндік санасының маңызды элементі есептеледі осының арқасында балаға өзіндік баға беру қабілеті дамиды Кулидің теориясының ұнамды тарапы адами мен қалыптасуындағы әлеуметтік қатынастарға үлкен мән беріп кіші әлеуметтік топтардың ықпалын жоғары бағалауында Джон Мид тұжырымдамасы американдық психолог Джон Мид баланың әлеуметтік кемелденуінде әлеуметтік қарым қатынастармен қатар адамдармен араласу барысында қолданылатын рәміздер мен ишараларды түсініп әрі пайдалану үлкен маңызды болатынын назар аударады өзара түсінісу мен әлеуметтік қатынастарға келуде мид барлық балалық шақтағы басқа адамдар рөлін қабылдау қабілетіне байланысты екенін ден қояды мысалға ұжымдық ойынға енгенде бала белгілі бір рөл атқаруға кірсе сол өсіп тәжірибе жинақтай отырып ол ойынға қатысқан бірнеше адамдардың рөлін ойнауға тырысады кемелге жетіп мен дәрежесіне көтерілген тұлғаның көрсеткіші әлеуметтік топ қалыптары мен құндылықтары сол әлеуметтің өзіне қойылған талаптар мен ұстанымдардың қабылдануы яғни Джон Миттің пікірінше бұл нақты тек өкіліне қойылатын талаптар мен ұстанымдардың жалпылаған ұжымдық бейнесі болып табылады Эриксон тұжырымдамасы Эриксонның пікірінше даму кезеңінің дәл сол қоғамға лайық тұлғадан күтетін бір үміті бар жеке тұлға үмітін ақтауда да ақтамауда да мүмкін сонда ол қоғамға сіңіп кетеді немесе қабылдайды Эриксон бойынша әр кезеңге лайықты мәселелерді шешілуі тұлғаның психомоторлық даму деңгейіне байланысты сондай ақ тіршілік етіп жатқан қоғамдағы рухани атмосфера да байланысты Эриксонның осы ойлары оның тұжырымдамасымен түсіндіретін екі маңызды түсініктің негізі ол топтық ұқсастық және эго ұқсастық дейді түсініктері болып табылады өмірінің бірінші күнінен бастап баланың тәжірибесі көзделген әлеуметтік бір топқа енгізуге бағытталған міне осы бағыттың арқасында топтық ұқсастық қалыптасады эго ұқсастық топтық ұқсастықпен бірдей қатарласып қалыптасады және де субъектінің тұрақтылық сезімін тудырады әміршіл әкімшіл қоғамдағы әлеуметтену жас әулеттің ересек ұстанымдарын бұлжытпай қайталап орындауы ал өркениетті демократияшыл қоғамдағы әлеуеттер арасында қатынастар теңдік пен қызметтестіктің негізінде болып жаңа әулеттің жалпы азаматтық құндылықтар шеңберінде дамуына жол аштыуына басты шарт тек өкілінің әлеуметтік мұраға ортақтасы оның қоғамдық мәдениетті қабылдау мәдениет бұл рухани мен материалдық құндылықтарға әлеуметтік және тұлғаралық қатынастарда көрініс беретін адамзат табысы әлеуметтенудің келесідей кезеңдерін ажыратып көрсетуге болады біріншісі бейімделу кезеңі туғаннан жасөспірімдік шаққа дейін бала әлеуметтік тәжірибені ойланбастан қабылдайды соған бейімделеді икемделеді еліктейді даралану кезеңі басқалар арасынан өзін бөле көрсету ниеті пайда болады қоғамдық әрекет қылық қалыптарын сындарлы ой қаламына
сала қабылдайды. Бірігу интеграция кезеңі қоғамдағы өз орнын табу ниеті пайда болып, қоршаған ортамен үйлесім табуға ұмтылыс жасайды. Еңбеккерлік кезеңі адам тек әлеуметтік тәжірибені меңгеріп қана қоймай, өз еңбек әрекетімен қоршаған дүниеге ықпал жасап, сол тәжірибені қайта жасайды, өңдеп және өнімге айналдырады. Еңбеккерліктен соңғы кезең әлеуметтік тәжірибені қайта жасауда, әрі оны келесі әулетке өткізуде үлкенде маңызды үлгісімен танылатын адамның егде. Тұлғаның әлеуметтену процесі жоғарыда көрсетілгендей тұлға дегеніміз жоғары шарықтап дамыған, жан жақты терең зерттелген адам, терең жетілген адам. Тұлға ұғымы адамның әлеуметтік дамуының сапалық көрсеткіші, бұл адамның биологиялық табиғи қасиеті емес, ол тек қана адамның әлеуметтік орташа дайындығына пайда болады, яғни тұлға қоғамдық қатынастардың жемісі болып табылады. Сонымен қатар жалпы адамның тұлғаға айналуында екі үлкен кезеңіне өтеді. Біріншісі тұлғаның ержеткенге дейінгі, екіншісі ержеткен кемеліне келгеннен кейінгі кезең. Бірінші кезеңде жасөспірім бала сыртқы дүние туралы белгілі бір деңгейде білім жиынтығының жүйесін, негізі бағалы, құнды бағыттар мен нұсқауларды игеріп меңгереді. Ол бірнеше әлеуметтік рөлдер атқарады. Екінші кезеңде тұлғаның бүтін біртұтас көзқарасы, идеологиясы мен белсенділігі өмірлік құбылыстарға байланысты бағыт қалыптасады. Енді бізде девианттық мінез тұлғаға келгесін, девианттық мінез құлыққа әлеуметтануы деген бар. Яғни адамдардың іс-әрекеттеп оның мұқтаждығы мен алдына қойған мақсатты жүзеге асыруға бағытталған әрекеттерінің жиынтығын айтамыз. Макс Веберу атап көрсеткендей, адамның мінез құлқы деп оның іс-әрекетінің қызметінің сыртқы көрінісін айтады. Оның негізгі үш түрі болады: инстинктивті, қарапайым және әлеуметтік. Мінез құлқының бірінші және екінші түрі көбінесе саналы, ерікті емес түріне жатқызады, оның әлеуметтік мәні болмайды. Мінез құлқының мұндай түрлерін психология ғылымы зерттейді. Екінші жағынан кейбір осындай тәртіптердің түрлерінде әлеуметтік жақтары болуы мүмкін. Мысалға, білместіктен, байқаусыздықтан жасалған қылмыстар. Мінез құлқының саналы өз үлгісі тек адамға ғана тән. Ол адамның ақыл ойының көмегімен еркін бақылау арқылы іске асырылады. Сондықтан оның әлеуметтік маңызы және әлеуметтік мәні болады. Жеке адам мінез құлқының құрылымы үш элементтен тұрады: мотивация, мұқтаждық пен себеп дәлелдердің көкейкесті мәселелері. Жалпы әлеуметтанулық білімнің шеңберінде арнайы және әлеуметтік теория, девианттық мінез құлық әлеуметтануы қалыптасып дамыған. Ғылымның бұл саласының негізін қалаушы болып Эмиль Дюркхейм есептелінеді. Сондай ақ оның дамуына Роберт Мэрон, Коэн, Сейлен, Беккер, Китсус, Эриксон тағы басқа ғалымдар әсерін тигізді. Әлеуметтанулық білімнің бұл саласы қоғамда девиантты, латынша девиато, ауытқу мінез құлқын зерттеуге бағытталған. Әлеуметтануда девиантты мінез құлыққа өте көп анықтама береді. Көбінесе девиантты мінез құлық қоғамда қалыптасқан нормалар мен типтерге сәйкес келмейтін әрекеттер ретінде анықталады. Тармақ арасында девиация дегеніміз индивидтің жеке немесе адамдар тобының нормалардан жағымсыз ауытқуы. Сынализердің ойынша девианттылық бұл іс-әрекеттердің әлеуметтік күтулерге сай келуі немесе келмеуін айтады. Ком бойынша девианттық мінез құлық екі үлкен категория болады. Біріншіден девиантты мінез құлық бұл психологиялық денсаулық нормаларының ауытқуы. Мұның негізінде анық немесе көрінбейтін психопатология жатыр. Екіншіден девиантты мінез құлық қоғамға қарсы мінез құлық болып табылады. Мұның негізі әлеуметтік мәдени және құқықтық нормалардан ауытқуы. Сондай ақ девианттық мінез құлықтың институционалған формалары, яғни оның мәдениет элементі ретінде қарау, кейін таралған мысалы өз өзін өлтіру, харакири, сати тағы басқа, жезөкшелік сонымен бірге наша қабылдау салттары тағы басқалар шықты. Ауытқу адамдардың санасы мен мінез құлқында біртіндеп қалыптасады. Сондықтан алғашқы және екінші ретті девиация түсініктері бөледі. Алғашқы девиация маңызды емес немесе адамгершілікке жаппайтын әрекеттер жасауды білдіреді. Ауытқу мінез құлқының екінші деңгейде адамдар қоршаған әлеуметтік ортаға немесе ресми ұйымдарға ашықты деп моральдық пен құқықтық нормаларды бұзушы деп мойындалады.
кем дегенде үш теориялық методологиялық көзқарасты айтуға болады. Бұлар әлемдік әлеуметтану және психология шеңберінде дамыды. Біріншіне әлеуметтік құрылымдық әдіс, бұл ең алдымен Маркс пен Энгельстің әлеуметтік дау теориясы мен экономикалық детерминизм теориясын, құрылымдық функционализм теориясын, әлеумет дезорганизация мен аномия теориясын қамтиды. Екіншіден девиантты мінез-құлықты зерттеудің мәдениеттанулық көзқарас, оған Мертонның социомәдениет аномиясының теориясы. Үшіншіден тұлғаралық көзқарас, Ламброзаның антропологиялық үлгісі және тағы басқалар кіреді. Девиантық мінез-құлықтың негізгі түрлері бұл қылмыс және маскүнемдік деп біз бөлеміз. Наркомания, суицид. Роберт Мертон бойынша девиацияның түрлері бұл конформист көрсетілген девиациялық қатарына жатпайтын өзінің нақты алға қойған мақсаты бар адам. Инноватор – қоғамдық құндылықтарды мойындайтын, бірақ өзінің мақсатына қол жеткізбеген адам. Ритуалист – салт-дәстүрлерді негізге ала отырып, өз іс-әрекетін жүзеге асыратын адам. Ретриат – заңдылықтар мен құндылықтарды мойындамай, өз іс-әрекетін жүзеге асыру арқылы қылмыс жасайтын адам. Бунт – әлеуметтік идеалды артта қалған төңкерісшіл. Шелдон бойынша девиациялық қылмыстың түрлері эктоморф, эндоморф, мезоморф деп аталады. Экто сырттай дегенді білдіреді, эндо ішкі дегенді білдіреді, мезо орта дейді. Әлеуметтік бақылау, бұл әлеуметтік бақылау дегеніміз, оның ішінде ішінде құқықтық түрде реттеу арқылы әлеуметтік жүйені құрайтын элементтерді өзара реттеу жолымен қамтамасыз етеді және сол жүйенің өздігінен басқарылу тәсілі болып табылады. Әлеуметтік бақылау үш форма арқылы жүзеге асады. Өз өзімізді іштей бақылау арқылы, бейресми бақылау арқылы, достарымыз бен жақындарымыз ережеге бағынғанымызды құптап, ереже бұзғанымыз үшін жазылайды. Ресми бақылау арқылы мемлекет немесе басқа да органдар ереже бұзушылықты тыйып отырады. Бүгінгі тақырыбымыз осымен аяқталады. Тақырып бойынша бақылау сұрақтары төменде 6 сұрақ көрсетілген. Тұлға проблемасы зерттеулерінің түрлерін атаңыз. Әлеуметтік рөл және әлеуметтік мәртебе дегенде, әлеуметтенің кезеңдері, девиантты мінез-құлық және оның түрлерін сипаттама беріңіз. Девиантты мінез-құлық жайлы қандай теориялық методологиялық көзқарастар бар, әлеуметтік бақылау деген. Пайдаланған әдебиеттер дегеніміз тұр, Икеновтың әлеуметтануы берілді студенттерге электронды. Назарларыңызға рахмет, бүгін мен осы дәріс аяқталды.